Ақтаудағы учаскілік полиция бекетінде достық кабинет ашылды. Ол қиын жағдайға тап болған балаларға арналған. Мәселен, мұнда көшеде ойнап жүріп, ата-анасынан адасып қалған балалар аялдауы мүмкін. Ерекше кабинетте түрлі ойыншықтар мен сурет салатын альбомдар, үстел ойындары мен қызық кітаптар бар. Мамандардың айтуынша, бұл кабинетке келген балақайлар өздерін жайлы сезінетін болады. Жобаның басты мақсаты әділет жүйесін жетілдіру. Планируем мы по области открыть. Облыс бойынша әділет жүйесінің достық кабинеттерін ашуды жоспарлап отырмыз. Тергеу басқармасы мен тергеушілер үшін 8, сондай-ақ учаскелік инспекторлар үшін де 8 кабинет ашылады.